Мен Түркістан қаласындағы номер 3-ші Әмір Темір атындағы жалпы орта мектебінің 3-ші Б сынып оқушысы Сабырхан Дұрдана. Абай атамыздың 175 жылдығына қыс өлеңін арнаймын. Ақ киімді денелі, ақ сақалды, соқыр мұңқау танымас тірі жанды, үсті басы ақ қырау түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Дем алысы үскірік, аяз бен қар, кәрі құдай қыс келіп әлек салды. Ұшпадай бүркін киген ұқшырайтын аяз бенен қызарып ажарланды. Бұлыттай қасы жауып екі көзін, басын зілкісе қар жауып мазаңды алды. Бұрандай бұрқ сарық етіп долданғанда алты қанат ақ ордалы ешей қалды. Әуес көріп жүгірген жас балалар беті қолы домбығып үсік шалды. Шидем мен тон қабаттап келген малшы бет қарауға шыдай алмай теріс айналды. Қар тепкенге қажымас қайран жылқы титығын құруына азақ қалды. Қыспен бірге тұмсығын салды қасқыр, малшыларым қорқылма итке малды. Соңғы малды жайып күзетіңдер, үйқы өлтірмес қайрат қыл бұс қамалды. Ит жегенше қонды бай қанай жесін, қожбек мұна ант тұрған кірі жылы.